Шалқардағы орталық көшелердің бірінде өткен қайырымдылық акциясына қала тұрғындары көп жиналды. Ал ауданның әрбір ауылдық округінен келген мектеп жасындағы балалар шараның негізгі қонағы болды. Олар Аяз ата, Ақшақар мен Шырша жанында би билеп, өз өнерлерін көрсетті. Арасында оқу озаттары, түрлі пәндік және спорттық жарыстардың жеңімпаздары да бар. Қызықтамыз, қалмайық, Шырша жырын айтамыз. Ауылдастарым, келіңдер, келді Аяз атамыз. Биде билеп беріңдер, Шырша жырын айтамыз. Ой, бәрі, соқыр мұлқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қарау, тісі суық, басқан жер сықырлап келіп қалды. Ой, жарайсың. Бұл аудандық әкімдік қызметкерлері мен мәслихат депутаттары және түрлі ұйым өкілдерінің бірлесіп өткізген акциясы. Балаларға мерекелік көңіл күй сыйлап, олардың өнерін тамашалаған олар жаңа жылға арналған тілектерін де жеткізді. Барлық салаларда үлкен өсім бар. Бұның барлығы әрине елдегі тұрақтылықтың арқасы. Соған сәйкес осы біздің ауданымызда да жылда жақсы табыспен аяқтап жатырмыз. Жыл бойында үлкен, біздің аудан көлемінде үлкен ғимараттар бой көтерді. Автомобиль жолдары салынды, оның баршасына куәсіздер. Сондықтан алдағы жылдан да осындай жақсы табыстарды күтеміз. Қаладағы тұрғындардың осал топ өкілдері де назардан тыс қалмады. Қайырымдылық акциясын ұйымдастырғандар аз қамтылған отбасы мен мүмкіндігі шектеулі балалардың да үйлеріне барды. Жаңа жылға арналған ізгі тілектерін айтса, Аяз ата мен Ақшақар сыйлықтар үлестірді. Мұндай құрметке ие болған балалар мәз мейрам болды. Асыл моншақ тағылған, міне сұлу шырсамыз келіп күтіп сағынған. Кері балалар, келіңдер, тамашаны көріңдер. Шалқар саясы мүгедектерді қолдау орталығында да мерекелік кеш өтті. Бастауыш партия ұйымы мен аудандық кәсіподақ, халық қалаулылары және бірқатар кәсіпорын мекеме басшылары мұндағы тұрғындарды құттықтап, еңбегімен еленген қызметкерлерді марапаттады. Алғыс хаттар табыстап, шипажай және демалыс орындарына жолдама берді. Шара барысында орталық жанынан мүгедектерді қолдау кабинеті ашылды. Әнуарбек Мырзатайұлы, Адайбек Дүйсенов, Ақтөбе телеарнасы.